Сәлем, достар! Бүгін біз Джекидің оқиғасын жалғастыратын боламыз. Екінші бөлімі басталды. Е, мен бағана, кеше, айтпақшы, біз машина соғып алған едік қой, соның сынып быт шықты ше. Кеше, айтпақшы, ресторанға барған едік. Ол ресторан жұмысшы алып қойыпты, сонымен жұмыс жоқ деп айтты. Содан бір кеми бір жұмыс тауыпты. Короче, машиналарды, бұзылған машинаны алып, соны жөндеп алатын боламыз, сөйтіп сатамыз или өзіміз аламыз, короче, көретін боламыз. Содан қазір неге бір машина тұр деп еді, қазір көрейікші. Анау отыр екен, кеме, е, кеми. Не? О, мен құлаймын. Құлайсың ба? Тоқтадым мен. Айбай, е, ана жерде екі машина авария болған ба, не? Е, білмеймін. Быт шығыпты ғой. Е, мына түтін шығып жатыр, сырты, бірақ ештеңе болмаған ба, не ойлаймын. Бір тауып алып. Қуады екен, е. Кет бар. Е, мынау Ройс Роллс қой, е. Е, ё. Е, бірақ түтін Дискілерін пиздец қарасай, шығып жатыр. Соны дискілерін айтсай, қарасай. Дискілерін қара. Дискілерін қара. Е, номерін қарасай, е. Жүре ме, көрейінші қазір. Кәне, сәл көрші. Е. Е, жүреді ғой мынау. Е, мынау әрең жүріп жатыр ғой. Әрең жүріп жатыр ғой. Е, экватор шақырайық онда, е, кеми. Е, шақырсын. Қазір, тоқта, звондайын экваторға. Алло, бұл экватор ма екен? Алло. Экватор не болып қалды? Мына жерде бір екі машина соғыс аударыпты, соны алып кету керек еді. Келіңізші мында, қазір сізге картасын жіберемін. Болыпты, 5 Давай. секундта жетіп келемін. Сау болыңыз. Күте тұр, 5 секундта келемін. Мақұл. Ал мына көк машинаны да жөндеп аламыз ба, не істейміз? Е, білмеймін, мынау бұзылмаған ғой. Қазір көрейікші, экватор келсін, осы Е, көздеріп итеріп көрейік, теуіп па, көрейік. бірдеңе. Итеріп жатырмын мен. Қаға кетті ма экватор? 5 секундта келемін деген еді. Сол. Е, че, экватор жоқ қой, қақа кетіп қалды, бля. Е, анау келді ғой, экватор. Эвакуатор қалай? Е, мына экватор емес, анандай жүк көтеретін ғой, е. Иә. Е, экватор. Е, братишка. Атың кім еді, сен алмасайшы. Е, кеме, қуасын, кетші, бар, үстінен кимеген, әлі жалаңаш, ұятсыз десе, үстіне киіп бар, үйіңе бар, қуат осы бар ғой. Осы екі алып кетеді, қайсысы саған керегі? Мынау, мынау. Мына ана қараны алып кетіңізші, қараны, мына қара. Қазір машинамды әкеліп алайын, жоқ, алып кет. Иә, алып кетіңіз. Мынау жүріп тұр. И потом көкті де көрейік, бүйтіп түртіп түртіп құлай ма екен. Қазір, күте тұр. Е, не істеп жатырсыз? Тартпай жатыр Давай. ғой. Давай, давай, ей, ей, жан, е, машина сәл сәл жүріп тұр дейді ғой. Э, Е, сонымен, короче, машиналарды апарып жөндеттім, 99 жөндеттім. Ана машинаны тастап кеткен едім, қазір көрейікші не болғанын өзін. Е, кемей түсе, маймыл. Қазір түсіп жатырмын. Әлі жалаңаш жүр ғой мынау. Сәлеметсіз бе, Бобби мырза! Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Мына жөнделді ма машина? Мініп көріңдер машиналарын. Мініп көрейінші. Қазір көрейікші. Мініп көрейінші. Е, кеме, айдап шықшы артқа, соқпа, е, кеме. Қазір. Сен алды екі машина соғып тастадың ғой. Эй, Тез айдап шық, дұрыстап, дұрыстап, давай, давай, айда, айда, айда. Жүремін Жүре бер, жүре ба? бер. Е, мен қақасың, ей, қақасың. Артында қалмасай. Кәне, түсші, кеме, е, е, кеме, түс деймін мен саған. Сонымен, достар, екінші бөлімнің соңы. Достар, тағы да үшінші бөлімнің шыққанын көргілеріңіз келсе, лайк басып, подписаться кнопкасын басамыз. Сонымен, егер де бірінші бөлім көрмеген болсаңыздар, менің каналыма кірсеңіздер, тұр, сол жерде бар, сол жерден бірінші бөлімді де көріңіздер. Егер де тағы да осы ойынның шыққанын көргілеріңіз келсе, лайк басамыз, достар. Тез тез 200 лайкқа дейін жеткізіп, подписаться басып тастайық. Сол кезде Джекидің үшінші бөлімі шығатын болады, ол өте қызық болады. Егер де жаңағы Ройс Ролстың не болғанын, саттық па, әлде өзімізге алдық па, 99 не болған, кеми не істеді, соның бәрін көргілеріңіз келсе, тез тез лайк басып, комментарий жазып, подписаться кнопкасын басыңыздар. Достар, сау болыңыздар.